Сәлеметсіздер ме? Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ақкөңілділік туралы деп аталады. Ал енді сабақты тереңірек түсіну үшін пікір алмасайық. Сабақтың тақырыбын қалай түсінесіздер? Ақкөңілділік мінездің түрі. Адам баласының аяулы қасиеттерінің бірі. Ақкөңіл адамның басқалармен қарым-қатынасына ізгі ниеттілік, шынайы тілектестік, ілтипаттық пен жайдары қабақ, жарқын жүзділік тән. Ақкөңілдің аты арып, тоны тозбас деген халық нақалында бұл тамаша адамгершілік қасиетке ие кісінің мінездемесі дәл де нәзік бейнеленген. Мұндай адамдар баршаның ісі ілгері бассын, көптің көңілі өссін, төңірек түгел болып, жұрттың жүзіне жайдарлық нұры жайылсын деп тілейді. Соған өздерінің көңілі көншиді. Олар сұратпай-ақ басқаға көмектесуге әзір тұрады. Басқаны көңілдендіруге, шаттандыруға, қиындықтан құтқаруға құмар. Халық ондай адамды ақ жүрек кісі деп марапаттап, құрметтейді. Бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі қазақтың халық жазушысы, драматург, сыншы, мемлекет және қоғам қайраткері Ғабит Мүсіреповтің махаббат, достық, бауырмалдық адамның ең бір асыл қасиеттері деген сөздермен жалғастырамыз. Дәйек сөздің мағынасын қалай түсіндіңіздер? Осы асыл қасиеттер біздің өмірімізде қаншалықты маңызды? Осы дәйек сөзден қандай ой түйдіңіздер? Әшірбек Амангелдиевтің дәріден де күшті мәтінін мұқият оқып, төмендегі сұрақтарға жауап беріңіздер. Нағима апай бүгін ыстығы көтеріліп, ауырып тұрса да мектепке келді. Дәрігер шақыртқан жоқ. Балалардың бір күні зая кетеді ғой деп ойлады. Ол оқушылардың үй жұмысын тексерді. Содан соң жаңа тапсырма берді де, басын сүйеп, төмен қарап үнсіз отырды. Оқушылар мұғалімнің ауырып отырғанын сезді. Тапсырманы орындауға үнсіз кірісті. Апай басын көтерген кезде алдында тұрған алманы көрді. Мүмкін, алма мен кәмпит жесеңіз жазылып кетерсіз, деді балалар. Мұғалім елжіреп кетті. Сендерге рахмет, балалар. Алма мен кәмпит емес, сендердің ықыластарың мен пейілдерің маған дәріден де күшті ем. Сол күні сабақ соңына дейін болды. Апай да, балалар да үйлеріне көңілді қайтты. Мәтін бойынша сұрақтар. Сендердің ықыластарың мен пейілдерің маған дәріден де күшті ем деген сөзді қалай түсінесіңдер? Өздерің қиналып тұрған адамды көргенде қандай көмек берер едіңдер? Осы сабақты әрі қарай тереңірек түсіну үшін бейнероликке назар аударайық. Ертеде Талап пен Жанат деген ағалы інілі ағайындылар тату тәтті көршілес өмір сүрген екен. Алайда бір күні ағасы Талап інісі Жанаттың өтінішін орындамай қалып, араларында салқындық пайда болады. Екіншіде інісі де ағасына қажетті көмекті көрсетпей, өткен жолғы ренішін еске салады. Осыдан кейін екеуі қатты ренжіседі. Сөйлесу түгілі амандаспайтын халге жетеді. Күндердің күнінде Талаптың есігін жұмыс іздеп жүрген ағаш ұстасы қағады. Оны жұмысқа алуға келісіп, анау тұрған шағын өзенді көрдің бе? Соның арғы бетінде інім тұрады. Сол жерге үлкен қақпа орната аласың ба? Ол өте биік болсын. Оның үйін де, түрін де көргім келмейді, дейді Талап. Ұста, иә, жасауға болады. Сонда неге ініңізді көргіңіз келмейді деп сұрады. Ағасы не себепті ұрысқандарында есіне түсіре алмады. Реніші тереңдеп кеткен екен. Аз ғана ойланған ұста, рұқсат етсең таңға дейін жұмыс істейін, ертең басқа шаруаларым бар деді. Қожайын келісім берді. Алайда түні бойы мазасызданып ұйықтай алмады. Оның үстіне сырттан ұста құралдарының тарс-тұрс дыбыстары естіле берді. Ақыры таң атып, қожайын сыртқа шығып, қақпаға тапсырыс берген тұсқа мойын бұрды. Қараса, ешқандай қақпа жоқ. Керісінше, өзеннің арғы бетіне өтетін көпір қойылыпты. Сорың құрсын, мынау не сұмдық? Мына ұстаны ма? Мен оған әлгілерді көзіме көрсетпейтін қақпа салуды тапсырдым ғой деп ашуға буылға бергенде таныс бейне ұшырасты. Кілт тоқтады. Анықтап қараса, көпірдің үстінде інісі Жанат тұр екен. Ол қолын бұлғап, «Қымбатты бауырым менің, жан бауырым, сені сондай сағындым. Сен менің ең жақынымсың ғой. Өзім бірінші қадам жасауға тәуекел ете алмай жүр едім. Алайда сен соны жасадың. Әрине, өйткені сен үлкен әрі ақылдысың ғой» деп ағынан жарылды. Екі бауыр құшақтасып, көздеріне жас алып, мәз мейрам болысты. Екеуі көк шалғынға отыра кетіп, өткен-кеткенді еске алып, қызықты сәттерін айтудан жалықпады. Осылайша кештің қалай батқанын білмей де қалды. Ал енді төмендегі сұрақтарға жауап берейік. Ең бірінші болып кешірім сұрау дұрыс әрекет деп ойлайсыздар ма? Бейнефильмдегі кейіпкерлердің орнында болсаңыз, сіз бірінші болып кешірім сұрар ма едіңіз? Бейнефильмнен қандай ой түйдіңіздер? Бүгінгі тақырып бойынша алған білімдеріңізді бекітіп, дұрыс әрекетті іздеу жолында өз ұстанымдарыңыз бен ой-пікірлеріңізді қалыптастыру мақсатында шығармашылық тапсырманы орындауға шақырамын. Бірінші тапсырма. Төменде берілген сөздер мен сөз тіркестерін пайдаланып, ақ көңіл, қарапайым адамды мінездеме беріп, оның портретін жасаңыздар. Тиісті сөздер мен сөз тіркестері: ізгілік, кешірімділік, кішіпейілділік, адалдық, жанашырлық, кеңпейілділік, бауырмалық, ізеттілік. Екінші тапсырма. Адамның әуелден тоқымашы немесе хатшы болып тумайтыны сияқты, қайырымдылық пен жаман қылықтылықта адамға әуел бастан жаратылысынан дарымайды деген Әл-Фараби бабамыздың ұлағатты сөзін көзқарас, себеп, мысал, қорытындылау әдісімен талқылаңыздар. Құрметті 6-шы сынып оқушылары, жоба бойынша мына тапсырмаларды орындаңыздар. Өздеріңнің табиғатқа, қоршаған әлемге жасайтын қамқорлықтарың мен көмектеріңді көрсететін жалпы істің нақты жоспарын жасаңыздар. Өсімдіктер мен жануарлардан келетін пайда туралы айтылатын шағын бояма кітапшалар даярлап, төменгі сынып оқушыларына сыйлаңдар. Адамзат баласының өзіне және өзгелерге жасаған жақсылығынан кейінгі ұрпақ өнеге, үлгі, ғибрат алады. Қоршаған ортаға, айналаңдағы адамдарға мейірімділікпен қарап, қолыңнан келгенше көмек көрсете алу адамдықтың белгісі. Жүзінде нұр ойнаған, пейілі кең, жылы жүректі адамдар әрқашан жақсылыққа жол таба алады. Кешірімділік, сыпайылық, сезімталдық жақсы адамға ғана жолдас болады. Ізеттілік пен инабаттылық та жақсы адамға тән қасиет. Жақсы ниетпен айтылған бір ауыз сөз жүрегіңді тебірентіп, жаныңды жадыратады. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын деген даналық сөздің мәні де осы. Осымен сабақ аяқталды. Қош, сау болыңыздар.